Премьер-министр Алихан Смайловтың төрағалығымен үкімет жанындағы экономиканы демонополизациялау жөніндегі комиссияның отырысы өтті. Жиында цифрлық даму, инновациялар және аэроғарыш өнеркәсібі министрі баяндама жасап, телекоммуникация саласын демонополизациялау үшін қажетті бірқатар шараны атап көрсетті. Еліміздегі тіркелген және мобильді байланыстың үлесіне қатысты да мәселе қаралды. Атап айтқанда, Қазақтелеком акционерлік қоғамы телекоммуникациялық қызмет нарығында тіркелген байланыс қызметі бойынша 80%-дан астам және мобильді байланыс бойынша 60%-дан астам үлесі бар монополист екендігі айтылды. Алихан Смайлов министрлікке Самұрық-Қазына қорымен бірлесіп, осы мәселе бойынша бір апта ішінде ұсыныс енгізуді тапсырды. Сонымен қатар комиссия отырысында бас прокуратура мен қаржы мониторинг агенттігіне Кейсел акционерлік қоғамы 24%-ын сату жөніндегі мәміленің нәтижесінде мемлекетке келтірілген ықтимал залал мәселесін зерделеу ұсынылды. Премьер-министр Бағдат Мусинге бірлескен жоба аясында қазақстандық операторды ауыстыру бойынша Әзербайжан тарапымен келіссөз жүргізуді тапсырды.